Қармақшы ауданында былтыр ірілі ұсақты 330 бизнес жоба қаржыландырылған. Соның басым бөлігі шағын кәсіпкерліктің үлесінде. Оның ішінде жаңадан іс бастағандар қайтарымсыз грантқа қол жеткізсе, бизнес аясын кеңейтуді көздегендер мемлекеттік бағдарламалар арқылы қаржылай қолдау алған. Жақында Жосалы кентінде тағы бір шағын кәсіпкерлік нысаны ашылды. Жосалы кентіндегі Марал шаштаразы 23 жылдан бері өңір тұрғындарына тұрақты түрде қызмет көрсетіп келді. Былтыр жеке кәсіпкер Марал Тілегенова шаштаразды кеңейтуді көздеп бизнес жоспар әзірледі. Нәтижесінде бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы арқылы 5 миллион теңге несие алып жаңадан ғимарат тұрғызды. Осылайша мемлекеттің қолдауымен ауданда тағы бір шағын кәсіпкерлік нысаны бой көтерді. Биылғы жылы кәсіпкерлікті қолдау жылы болып жарияланғанда жалпы жеке кәсіпке де, орта шағын кәсіпкерлікке де көп қолдау есілей түседі. Биылғы бір жылдың өзінде осы мақсатқа облыстық бюджеттің өзінде 32 миллиард теңге қаржы бөлініп отыр. Бұл өте үлкен қаржы, көп. Бұндай еш уақытта бөлінген емес. Енді осы қаржыларды біз әр мақсатта дұрыс пайдаланып, кәсіпкерлеріміз, бұрыннан жасап жатқан кәсіпкерлеріміз әрі қарай даму үшін, жаңадан бастайтын кәсіпкерлеріміз жаңа кәсіптерін ашу үшін осы барлық қаржы инструменттерін біз толық пайдалануымыз керек. Сән салоны екі қабаттан тұрады. Әйелдер мен ерлер залы, сондай қыз келіншектердің бет, қол, тері күтімін жасайтын шеберлер, арнайы массаж залы бар. Сән салонына алынған косметикалық құрал жабдықтар да соңғы үлгіде. Қазір бұл жерде 10 қызмет түрі көрсетіледі. Әйелдер залында шаш әрлеу, енді маникюр, педикюр деген сияқты, мына ерлер залына кеңейтіп халыққа қызмет көрсету саласында енді осы біздің шаштаразға байланысты қандай қызмет түрі болса, соның барлығы жабдықталған, соның бәрі қарастырылған. Жеке кәсіпкер шаштаразды кеңейтіп, сән салонын айналдыру арқылы қазіргі таңда 9 адамды тұрақты жұмыспен қамтып отыр. Бұл кенттегі 9 отбасына кіріс кіреді деген сөз. Кәсіпкерлердің әрбір бастамаларына қолдау танытудың мәні осында. Айгүл Қожақова, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы, Қармақшы ауданынан.